Мен енді стористе, алдыңғы стористе айттым, еду на встречу деп, бірақ көбісін жазып жатыр: Ақтөре, Дәулет, Зарина дейді. Енді білуімше, олар барлығы Алматыда. Енді кездесу. Принцесса мен. Принцесса. Жаным сол. О, о, вот так вот. Жоқ, қалайсыздар, қалдарыңыз қалай, Жансая, сүйікті подписчиктері, қолдаушылары? 31 400. Иә, 31 400 подписчиктері. Біз Астанада жүргеннен кейін кездесейік деп шештік. Кездесеміз. Құрметті достар, біз Астанада даже Бүжайды көріп қалдық, артымыздан қалмайды екен. Негізі мен үшін Астанаға келем деген келіпті ғой ақыры. Бірақ амандаспайды өзінше. Қырынып жүрсе, Бүжай. Келмесе, Бүжай. Жансая екеуміз Астанада қыдырып жүрміз. Мен Астанаға 11 келдім, бұл кісі менен бірінші келген, бірақ енді күн бүгінге туып қапты, бүгін кездестік. В общем, бұл кісі бар ғой, менің бір туысқаным сияқты да, бір бәлеше андай. Тәтең сияқты ма? Иә, бір туысқан әпшелерден болады ғой, бір сондай кісі сияқты бұл кісі маған. Андай көрсем де, бір андай не сияқты, бір қалай айтсам екен, жатырқап ондай жоқ та, пофиг на пофиг сөйлесе бересің. Короче, шынымен де андай бір туысқан әпшелерің болады, тура сондай сияқты. Сол енді қасымызға бір екі айдаһарымыз жетіспей тұр. Енді ол кісілермен енді Алматыға барғанда кездесеміз. Пока өзіміз осындай күшті жерде жүрміз. Бұл Бүжай, Бүжай деп жүр. Иә, сторис салайын деп жатырмын Бүжай туралы. Достарым, менің құрметті подписчиктерім, біз, короче, Айбатпен кездестік и Айбатпен бір жерге бара жатырмық. Бұл екі кісі менің мама папам сияқты. Менің аяғым ыстықтап кетті. Жаным, жүрек, жүрек, жүрек. Қалайсыңдар? Өзі жүрек қой. Секси бар ғой. Чик деп тартсаң ғой, бүйтіп. Деп ше. Іліп қойсаң ғой. Тартпай қашып саламын ғой бүйтіп. Ойбай, мыналар не істеп жатыр, ё-моё? Ақтөре, Мен кеттім. ты там ходишь, купаешься, а мы здесь. Подтягиваем сосочки. Подтягиваем сосочки. Ужас, мен кішкентайым ше, маған осындай нәрсе үйретіп жатыр мына кісілер. Чей-то мальчик. Короче, біз Үңгірде тамақ ішіп отырмыз. Үңгір неге? Сосын сол Гранд Парктеміз, киім алдым. Сосын кірпігіме ламинация жасаттым. Тамақ ішіп отырмыз. Мә, кешіріңіздер, мен мүлдем историяға шықпайтын болып кеткенмін. 2 күн болды ма, 3 күн болды ма, кеше Голубой лагунаға барған болатынмын. Біздің жақта вообще сел түсе алмайды, сонымен бірде бір история салған жоқпын. Бүгін тамақтануға келдік. Сол негізі көп нәрселер түсірген, бұйырса, кешке асықпай отырып саламын барлығын. Сол бір жалқаулығым ұстаса, ұстап қалатын бар енді. Бір жаққа кетіп бара жатсың ғой деймін да, бір қалаға тағы да. Иә, тағы бір қалаға кетіп барады, кетіп бара жатырмыз. То есть мына кісі қоймайды, Алматыға қайтайыншы десем, жібермей жатыр. Айтыңдаршы десеге. 3 күн қалды. 3 күн. Иә. Короче, күннің ыстығында осындай айсаттай ғана ішемін ледпен. Мына кісі ыстықта осындай ыстық қандай кофе? Раф қой негізі. Сондай бірдеңе ішіп жатыр. Либо кайф. Ас болсын. Рахмет. Ал баршаңызға ассалаумағалейкум, қайырлы кеш! Қалайсыздар, құрметті достар, амансыздар ма? В общем, бір лайв сторисқа шығып қояйын дегем. Закат деген шетелде болып тұр, иә. Сол, в общем, сіздерге айтайын дегенім, ана бір пост салдым ғой жаңағы темекі шегіп тұрған. Соған енді біраз адам жазып жатыр да, ойбай, неғып, анау мынау деген сияқты. Бұл әшейін видео үшін түсірілген ғой типа, а так ондай бір жаман ойламаңыздар. По сути, ондай бір жаман әдеттеріміз жоқ, құдай сақтасын. Сол, короче, шашымызды алдырып, бұйырса, ертең пятница, суббота, воскресенье, 3 күн тойдамыз. Шашымызды алдырып, заранее дайындалып жатқанымыз бар енді. Сол, сөйтіп қатты жаман ойламаңыздар. А так білесіздер ғой, қандай жақсы адам екенін. Иә, мен сәл андай социофобиям жеңіп едім, аға. Өзіңіз қай жылғысыз? 83-пін. 83 па? Лагуна чай берді. Лагуна сүт чай. Лагуна с шоколадом. Чай. Клубника с шоколадом. Қайсы? Баунти. Баунти. Баунти, райское наслаждение болып тұрмыз. О.